көлігім қайда? Көлік жоқ, көлік жоқ. Көлігім қайда? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Бөгенбай Батыр Сейфуллин көшесі. Отырыңыз. Көліңіз әдемі екен. Рахмет. BMW X5 пе? BMW X5, X-Drive 35i. X-Drive 35i? 35i. Бұл менің көлігім. Менің көлігім? Бұл менің көлігім. Тоқтатыңыз машинаны. Дәлелдейміз? Бұл менің көлігім, дәлелдейім қазір. Тоқтатыңыз. Багажникті ашыңыз, аға. Ашайын, көрсетейін. Мен деймін де, көрсетемін деймін, ә? Көрсетейін. Бұл менің операторым. Менің көлігім. Не істеп жатырсың? Жұмыс істеп жатырмын, жұмыс. Бүгін шопыр қызбен сапарға аттанған менің сүйікті әнші ағам, өзі қарапайым, еңбекқор, дарынды, ақ жарқын мінезді адам Абай Бегей. Қатты мақтап жүрдіңіз әсіз. Қойыңызшы, аға. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар. Жақсы, қош келдіңіз. Рахмет. Ал енді жылжимыз ба ақырындап? Жылжиық. Халық сізді аспанға қарағаннан кейін, жұлдыздарды санағаннан кейін танып отыр сізді. Қазіргі күнге дейін аспанға қараймын әні хит болып жүр. Бар, бар әлі де. Аспанға қараймын ғой дейін де біраз жұмыс жасағанмын. Иә, білеміз. Шашыңыз ұзын болды, Нұрлан Испандық сияқты. Ұзын болды, шаш қойдық, өсірдік. Мысалға, өнерде жүрген қаншама азаматшалар бар. Сол консерваторияны бітіріп, сол әнші болсам, сахнаға шықсам, халыққа танылсам деген. Бірақ көбісі болмай қалып жатыр. Дұрыс айтасыз. Алла бармақтай бақ берсін дейді ғой. Мен ойлаймын, мен осы аспан қараймын әнінде маған бағыңызды ашты ма? Бағымды ашқан осы ән болды тек қана. Енді сол бір хит әні бар әнші болудан қорықпайсыз ба? Одан кейін де тоқтап жатқан жоқпын. Әнере мен жұмыс жасау үстінде мен. Міне осы жылы Астана қаласында ән кешімді өткіздім. Жаңа әндер жазу үстіндемін. Және де осы жылдан бастап домбыраны қолға алып жатырмын. Бұйырса, домбыра тартасыз. Термелер орындайым арасында. Соңғы концерттеріме арасында домбыра менде шығып жүрген жайым бар кезір. Сізді аспанға қараймын, Асхат Тарғынды Мария Магдалина деп атап жүрді. Іштей ренжисіз бе сол кісілерге? Иә, шынында да көбісі айтады. Аспанға қараймын деп айтатын кісі, аспанға қараймын деп айтатын кісі барған жерлерде. Оған ешқандай ренжімеймін. Сіз 2015 жылда бір сұхбатыңызда былай деп айттыңыз. Мен отбасымды мүлдем көрсетпеймін. Аттарын да атамай қойдыңыз сол кезде. Бірақ қазір уақыт өзгерді. Жеке өміріңізді жайып салып жатсыз. Инстаграмға да. Әлде бұл пиар екенін біліп тұрсыз ба сіз? Негізінде жолдасым қарсы болған. Жай керек емес, түспей ақ қояйыншы деп. Бірақ ол кісінің өзіне де ұнамайтын жаңағы жария қылған. Менің өзіме де ұнамайды. Жеке өмірімді жаңағы отбасымды көрсеткен. Сонда неге қазір көрсетіп жатсыз? Мен қазір көрсетіп жатқан жоқпын. Қазір менің баламның атын ешкім білмейді. Балаңыздың атын білмейді. Кішкентай қыздарыңыз Инстаграмға шығып. Кішкентай қыздарым енді кейде суреттерін салып қоятыным бар. Онда да жария қылу үшін емес. Менің қыздарым осындай деп бір мақтап, әлде болмаса бір ондай қылып салғанды өзім ұнатпаймын. Баламның атын ешкім білмейді дейсіз. Неліктен? Бір уақытта кейлер оны да көрсететін, Құдай сақтасын, маған бірдеңе болған жағдайда да мынау сол. Құдай сақтасын, қойыңыз. Иә, Абай Бегейдің баласы еді. Аттарын атап, түстерін үстіп көрсеткім келмейді негізінде. Сіз енді аспанға қарай береді екенсіз, қарай береді екенсіз. Аспанда аяқ бола ма? Әрине аяқ болмайды аспанда. Болмай ма? Болмайды аспанда. Қандай болады сонда? Үйлесімін тапқан әнді сол себептен деп ойлаймын, мен халыққа кең көңіл тауып кеттім. Сонымен аға, аспанда аяқ бола ма? Мен сіздің сұрағыңызға түсінбедім. Мені түсінбей тұрмын. Аяқ бола ма? Аяқ болмайды аспанда. Ай ақ бола ма? Ай ақ бола ма деймін? Ай ақ болады. Сол ғой айтқаным. Дұрыс. Ай ақ болады иә. Аяқ болады иә. Менің сүйікті әнім. Амен. Абай. Жоқ дәл өзіңдей мен үшін аялам көрмесем сағынған сен менің жүрегімнің емесің
тапқан бағалың. Кеттік! Бағалың, бағалың, өзің арнап әнді саламың. Бағалым, бағалым, сенде жанды қайдан табамын. Сәне де. Келдік тағы балайып. Ремен тағам жүремен. Жанымнан алыста кете көрме, қашығым сүйіктің бағалым. Бағалым, бағалым, сенде жанды қайдан табамын. Бағалым, бағалым, өзің арнап әнді саламын. Бағалым, бағалым, сенде жанды қайдан табамын. Керемет! Әнеле! Мақтанып айтпай қойын, хит болды деп, бірақ сол ән таралды да. Жоқ, сол ән таралды. Сол ән таралды Ақтауда. Сол себептен мен бағалым атты ән кешімді берген болатынмын. Ол қойды тек бір аспан қараймын айтты да, тек бүйтіп шыға келді деп айтты. Оған дейінгі менің еңбегім, мен жасаған нелерім көп жұмыстарым. Иә, иә. Сұраныс азаймады. Өзімнің шамалы анамына жүрдегі басым сұға бермеймін. Өзім сондай қасиетім бар, әдетім бар. Ол қазір ғой аға, сұхбатта 2000, 3000, 5000 теңгеге шығып жүрмін дедіңіз. Иә. Yeah. Сол кезде. Қазір ставкаңыз өсті. Енді 3000 теңгеге бармайсыз. Әрине, 3000 теңге болмайды. Егер жағдайын айтатын болса, мен былай да барып кетемін тойына. Ой, ертеңнен бастап аға сізге мыңдаған хабарлама түседі енді. Түсіп жатыр, мен шамалы жұмысымды сырып қойып, мен баруға тырысамын деймін. Тырысамын. Аптасына неше рет тойға шығасыз? Әнеле, Алматыда күнде той ғой. Күнде той ма? Бірінші күннен бастап. Ресторандар. Бәсе, немене мен Абай ағаны шақырам келмейді, Абай ағаны шақырам келмейді. Аптасына үш рет залға да барам. Аптасына екі күн өзіміздің белгілі қойған футбол ойнаймыз, командамыз бар. Әншілерден ба команда? Иә, көңіл бөлуіміз керек. Солардың барлығын есептеген кезде аптасына тіпті уақыт болмай қалады. Тойға барған кезде ең көп кімді кездестіресіз әншілерден? Жанболат пен Жазираны көп кездестіремін. Беркут Айшаны көп кездестіремін. Беркут Айша, иә. Музыка қосылса тойда тура елдің бәрі жүгіреді ғой. Асхат Тарғынды көп кездестіремін. Хит ән шығаратын музыкант міндетті түрде тойларда көп жүр. Дұрыс қой. Хит ән болмаса қайдан жүрсін тойда? Ол әнеле хит болсын болмасын өнер адамы жаңағы халық танитын болғаннан кейін, эфирден көрініп жүргеннен кейін әншіні шақыру үшін, халыққа көрсету үшін жаңағы қонақтарына сол себепті шақыратын сияқты. Әнші болу үшін бірінші ол әншілікте емес, адам ең бірінші адамгершілік болу керек. Адамгершілік, дұрыс айтасың. Егер сенің адамгершілігің болмаса, сенің дауысың бір тиын. Сенің айқайлап айтқаның, сенің өнерің, жаңағы алған білімің барлығы бір тиын болып қалады, егер адамгершілігің болмаса. Нұрлан ағамыз, Нұрлан Еспанов. Қызын ұзатты. 25 мың, 30 мың доллардай құрттым деді ол кісі. Сіз де ұзаттыңыз. Қанша ақша жараттыңыз? Енді әнеле той, той мәселесіне келетін болсақ, той деген той Алланың қазынасы, қызды болсақ деп соларды жақсылап тәрбиелесек деп әрбір адамның арманы, иә? Иә, дұрыс. Сол балдарды жетілдіріп, баламды үйлендірсем деген. Сол қызым ұзатылатын кезде өзім ойланып қалдым. Менің қызым ұзатылатын жасқа келді ма деп. Менің анам да қайтты. 2014 жылы араға бір жыл салып жолдасым кетті. Одан кейін араға 2 жыл салып қызым ұзатылатын болды. Әрине қуаныш жақсы, бірақ қасында сол анаң болса, жолдасың болса, бірге көрсек деген бізде арман бар еді ғой. Олар жоқ болғаннан кейін бір ақсап қаласың әрине. Бірақ соған қарамастан қызымды ұзатуға бел будым, тойын сол қызымның көңілін қалдырмайын. Дұрыс. Анасы жоқ болғаннан кейін, анам болғанда мүмкін жасап беремін деп айтпасын деген өзімде сондай ой болды. Әйтеуір қандай қылып жасап берейін дедім. Соңғы осы той біткенше мен қызымның ешқандай бір нәрсесін де қайтарған емеспін. Қызым қалай айтты, мен солай істеп бердім. Әке болсаңыз, дәл осындай әке болу керек. Негізінде көбісі жаңағыдай кредит алады екен. Иә, сол ғой. Бір үйде екі үш бала жұмыс істейтін болса, кредит алады да, соны 10 жыл бойына төлейді.
сол қыздың, олдың көңілін қалдырмайын деп аға кредит алады ғой. Ертең жаңағы халық осылай деп айтпасыншы деген. Иә. Сол ұят үшін істейді екенбіз де, мен осы тойдан кейін сезіндім де соны. Дүркіретіп той жасадыңыз, бәріміз естідік, көрдік. Енді ең басты қызыңыздың бағасы. Иә, бақытты болсын. Кеу бала қалай өзіңізге? Мен де сол тойдан кейін әлі қызыммен танысып үлгермедім десеңізші. Екі рет қана сөйлестім, бір рет телефон соқты. Сол кезде айттым, қызым көп соға берме. Енді сен басқа шаңырақтың адамысың, сол үйдің емтісін түзетуің керек. Сен ана күйеу баланың, атаңның көңіліне қарауың керек, солардың ризашылығын алуың керек. Айтамыз ба бұны? Айтайық, иә. Үстінен айтам ба кәдімгідей? Кәдімге айтасыз? Жайма, иә. Даусыңызды шығарып, иә. Тойда жүрген сияқтыңыз. Кеудемде сенің жаным күн бардай, мен үшін ыстық оттай құшағың. Көздерің көктем күліп тұрғандай, шақырсаң егер құстай ұшайын. Сағынған болмаса өмір баяғы, жанымда мұң болмаса жүрек жаралы. Күрсініп дем алмас беді, көңілсіз ән салмас беді, ұмытса бәрін есімді әлі сағындым жаным. Абай Мегей! Сағынған болмаса өмір баяғы, жанымда мұң болмаса жүрек жаралы. Күрсініп дем алмас мені, көңілсіз ән салмас мені, ұмытса бәрі есімде әлі сағындым жаным. Сағынған болмаса өмір баяғы, жанымда мұң болмаса жүрек жаралы. Күрсініп дем алмас мені, көңілсіз ән салмас мені, ұмытса бәрі есімде әлі сағындым жаным. Машинада биле болмаймыз. Керемет, керемет аға, не деген әдемі ән. BMW X5 X-Drive 35 ай өз сериясында үздіктің үздігі. 8 сатылы автомат қорабы бар қуатты автокөлік. Қозғалтқыш көлемі 3 литр. Қала ішінде отын шығыны 100 километрге 11,3 литр. BMW X5 306 аттың күші бар. 100 километрді 6,5 секундта еңсереді. Сонымен қатар X5 X-Drive 35 ай керемет техникалық сипаттамасы бар қуатты автокөлік. Ақпарат алу үшін Қазақстандағы BMW ресми дилер орталықтарына хабарласыңыздар. Модель туралы bmw.kz сайтынан біле аласыздар. Қатты қиналған сәттеріңіз болды ма? Біткен іске санша көп дейді ғой. Иә. Мына киімді кимеу керек еді, мына жерде шашы ұзын екен, мына жерде қасын бірдеңе қылып, әйтеуір сондай бір әңгіме табады. Солардың барлығына төзу, шыдау өте қиын. Инстаграм парақшасына кірсең, жүрегіңіз ауырама ба? Жүрегіңді ауыртатын комментарийлер жазып кеткен кезде жаман болып қаласың. Өнердің қиындығы сода негізінде. Ларари деген бейнебаяныңызды көрдім. Комментарийді оқысам, көп нашар комментарийлер жазғанда адамдар. Біздің Қазақстанға ол клиптің мүлдем қатысы жоқ. Сізге одан не пайда сонда? Маған пайдасы да жоқ оның. Мен Куба елінде концерт бердім е былтыр. Сол кезде бізге рекламаға керек болды. Өзімізге де алып келіп, эфирлерге бердім. Сол кезде жаңа әңгіме басталды. Бізде комментарияны жазған адамдар болатын болса, осы эфирді көретін болса ертең, мен айтарым, бұл әнде әрине мән мағына жоқ. Жекпе-жекке шығам десеңіз. Жоқ, мән мағына жоқ екенін мен білем. Сол жақтың халқына көрсету үшін ғана сол жігіттермен бірге түсірдік. Эстрадамыздың 80% әндері ол тәрбиелік мәні жоқ әндер ғой. Онда тұрған ештеңе жоқ қой, адамдар билейді, билейді, ұмытады, болды, бітті сонымен. Мән мағыналы тек қана терме айтпасын, әндерде көбінде мән мағынасы жоқ, дұрыс айтасыз. Иә, терме болмаса, иә, дұрыс айтасыз. Терме енді берсе мен қолға термелерді алып жатырмын, әрине мән мағынасы дұрыс айтасыз. Жоқ әндер көбісін, ол жаным, күнім, махаббатым деген әндерден айналасында жүрген адамдарымыз негізінде шыны керек. Иә. Тимати мен айтам дедіңіз әнді. Күттік-күттік болмай қалды ма, өзі не болды? Бұл мынандай мәселе болды, Анеля. Мен сол біздің әнді «Этих мой любимый казахский песня» деп ол концерттерді қойып жүрді. Иә, yeah, иә. Yeah. Менің анам қайтты. Анам қайтты, сонда үш ай мен
бәрін тоқтатып тастадым. Енді біз соны жасайын деп жүрген кезде әйелім қайтыс болды. Маған өте қатты соққы болды, сол әйелім қайтыс болғаннан кейін. Жарты жыл енді жұмыс жасаған жоқпын. Сөйтіп жүрген кезде Қайрат Нұртас Тимотиді алып келді. Мен сол Қайрат әкелгеннен кейін, енді мен оны қайталағым келмеді. Шығына керек әне. Сосын мен қоя салдым. Ол теманы мен қоя салдым. Деп ойлаймын да өзім. Қалдаңыз қалай? Осы жігіттер ма біздің жігіттер? Иә, біздің жігіттер ғой. Әңгіме қызып кетті ау деймін бізді әне. Ау? Әңгіме қызып кетті ау деймін. Иә, айтпаңыз. Ал аға. Иә. Тойды қояйық кішкене. Да. Иә, тойды қояйық. Ене істейміз? Жұмыс жасайық. Иә? Давай, жақсы. Халықтың көңілін көтерейік. Тойды қояйық онда, иә? Тойды қояйық бүгінше. Жүріңіз аға, жұмыс жасаймыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Ал, құрметті жолаушылар, автобуста Абай Бегей! Бәріміз қарсы алайық! Саламат кімдер! Танып жатсыздар ғой? Конечно, танимыз дейді әне. Шаляпина Момышұлы, барасыздар ма қыздар? Қыздар, жүріңдер Абай Бегей мен Шаляпина Момышұлы. Барахолка болмайсыздар ма? Бармаймыз деп отыр ғой. Жұмыстан шаршап келе жатсыздар ма? Біздерде бүгін шопыр қыз деген бағдарлама еді, соған осы автобусқа мінуге тура келді. Отбасыларыңыз аман болсын, үйлеріңізге аман есен барыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге бір қайырма айтып берейін. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың араймын. Арманы талайдың, бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың, бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Рахмет басшыларыңызға. Рахмет, рахмет. Алғаның жақсы. Әмін, әмін, рахмет сіздерге де. Жақсы, жасыңыз ақ болсын, ойлаған мақсатына жетсін. Әмин. Рахмет апа. Жігіттерден көріне бер. Әмин. Жолдарыңыз болсын. Иә, керемет. Сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Автобусқа көптен бері мінген жоқ едім бірақ. Иә, бірақ автобус керемет екен негізі. Ұнап қалды ма өзіңізге? Иә, проезд қанша проезд? 80 теңге. Төлеймін. Әуелі Алла оңдасын, оң жолына бастасын, кетпес дәулеттесін, кең пейілдесін. Әмин. Жортқанда жолдарың болсын, істерің үлгер басын. Әмин. Өркенді болсын өрендерің, берекелі болсын әулеттерің, әмин. Қайырлы болсын дәулеттерің, қатардан болсын сәулеттерің. Әмин. Деген істерің үлгер басып, әмсе Алла жақсылығымен жарқасын. Әмин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Тастарың өркенді болсын. Рахмет. Бай, бақытты болыңдар. Әмин. Қазақ ел дами берсін. Әмин, әмин. Дүниенің алдына шықсын. Әмин, рахмет аға. Осындай мүмкіндік сіздерде ешқашан тумайды. Автобусқа жұлдыздар кірмейді де. Айып етпеңіздер уақыттарыңызды алғанымызға. Кішкене жұмыстан шаршап келе жатқан шығарсыңдар. Сіздермен бірге Абай Бегей! Біз шығамыз, шығамыз, шығамыз. Баршаларыңызға рахмет, аман болыңыздар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Танисыз ба? Ертеген танисыз ба? Жоқ, танымайын дейді. Кім ол сізді? Мына балдар қай жаққа барды екен? Сұрап көрейікші қайда? Ау? Ұзынағаш? Ұзынағаш па? Қалаң іші болғанда алып кететін едік, иә? Саламатсыз ба? Қалаң іші болғанда алып кететін едік, иә? Жақсы. Атыңыз кім? Әнжу. Есіміңіз кім? Бұл кім? Қуаныш ағай. Жол болсын. Жолыңыз болсын. Әнжу, жолың болсын. Тележүргізуші болғыңыз келе ме? Қазіргі ойында ойым жоқ. Қолыңыздан келе ме, келмей ме, оны кім біледі? Көрейік, көрейік. Бес сөзді оқисыз да? Аха. Одан бір жаңалық құрастырасыз. Бәрі сөз ішінде болу керек, сол жаңалық ішінде, иә? Қытайда африкалықтар купальник сатып алу үшін биология орталығына келіп, шахмат ойнап отырып, бірге күтіп отыр барлығы. Тамаша, кеттің екінші жаңалық. Құйрық май, сырғанақ, ракета, көтеріліс. Эпидемия, эпидемия. Бүгін таңда ракета ұшты, балдар сырғанақ ойнап жүр. Қолдарында құйрық майлары бар. Эпидемия күтіп отқандар очередке таласып, көтеріліс болып жатыр. Балалардың қолында құйрық май. Енді
Сол келтірейін дегенім о. Эпидемия болып қаса жаға сала ма? Келе ма бұлай? Келеді екен, күшті күшті. Ал соңғысы? Соңғысы пакет, сорпа, ет, әбет. Кеттік бұнда? Иә, кеттік. Ет етке, сорпа бетке. Қалғаны пакетке, ертең әбетке. Аға, красавчик, красавчик, тамаша. Қалғаны ертең әбетке. Құйрық май. Иә, құйрық май. Балдар ойнап жүр сырғанақта, бірақ қолдарында құйрық май қала кетті. Аға, қатырасыз. Енді қараңыз, Тимати мен ән жоқ әзірге. Жоқ қазірге. Өзіміз шығарайық әнді. Менің атым Абай деп бастайсыз да? Иә. Сосын соған келтіріп бір сөздер құрастырасыз. Рэп жазамыз қазір, иә? Е. Те бастап бер ана басын. Менің атым Абай. Қалайсың алтынай? Ана жерде Ғаділбек жанай. О, Қытай, Қытай, Қытай. Менің атым Абай. О, е. Ғаділбек, Ғаділбек жанай. Машина жүргізіп жатқан Әнел деп па? Ана жерде трамвай. О, е, трамвай кетіп бара жатыр қала. О, е, пробка, пробка. Тезірек Жұлдыз FM-ге бару керек. Асығыспыз. О, е, е деп. Пробка. Тимати, гудбай давай. Менің атым Абай. Тимати, гудбай давай. Е, е, Ғаділбек жаңай. Ғаділбек жаңай. Құлағы қызарып отырған. Ғаділбек жаңай. Аспанға қараймын, жұлдыз санаймын. Кит ән. Сәл шығарамыз, Әнелі? Шығарамыз. Ато, видеоға жақсы кішкене шығарсаңыз. Шығарам ғой. Бос, сәп, сәп. Келбетіңе таң санаң, жұлдызбысың, аймысың. Бар сұлулық тән саған, қалықтаған аймысың. Салтанатты әнімен аралаймын гүл бақты. Сүйдім сені жаныммен, шырындайсың бал тәтті. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың араймын. Арманы талайдым, бағыма балаймын. Мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың араймын. Арманы талайдым, бағыма балаймын. Мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аға, сіз бұл әнді тойда айтасыз, айтасыз, айтасыз. Жалғастырдыңыз ба? Әрине, әрине, бір әді айта бергеннен кейін жалғас, бірақ жоқ, аспанға қараймын деп айтыңыз, аспанға қараймын деп айтыңыз, осы әнді айтқызады бәрі. Қарызды қайтарам деп әніңізді берсеңіз қайтер едіңіз қазір, аға? А, иә, мен... Қарызыңызды бере алмай осы әнді алшы деп айтқаныңыз. Мен берейін деген, бірақ бұл әнді алмай 30 мың теңге қарыз болып. Егер бұл әнді сол қарыздың орнына алғанда, бұл ән мен көлмейтін еді. Мен тіпті айтпас едім бұл әнді, айтпай кетіп мен. Рахмет аға, рахмет. Болды. Кетіп бардым, давай. Эмоция, эмоция, дай. Кеттік. Как дальше жить? Короче, теперь смотри. Десин, да? Все, давай теперь. Не сливаться, сын? Джума спела. Джайма? Все.